Алматыда әлемге әйгілі Ocean Man спорты жүзу сайысы бастау алмақ. Осы орайда бүгін Ocean Man Алматы Қапшағай 2020 атты шараны қалада өткізу туралы меморандумға қол қойылды. Алматы мен Қапшағай қаласының әкімдіктері және ZIP Қазақстан компаниясы қолға алған жаңа спорт түрі елімізге туристер тартып, халықаралық деңгейде туризмнің дамуына мүмкіндік бермек. Алдағы уақытта аталмыш жарысқа 1200-ге жуық спортшы мен әуесқойлар қатысып бақтарын сынай алады. Ал спорттық жарыстың мақсаты салауатты өмір салтын насихаттау. Айта кетелік, Ocean Man ашық суда жүзу бойынша халықаралық жарыс болып табылады. Алғаш рет 2015 жылы Испания, Италия елдерінде бастау алған бұл спорт түрі қазіргі уақытта Ресей, Швейцария, Мексика, Украина, Біріккен Араб Әмірліктері, сондай-ақ Малайзия, Франция, Таиланд және Греция елдерінде жалғасын табуда.